Selam kızlar. Bugün 3 bölükte kök tumarda jasaytın bulamız. Bizge kajetti materialdar. Mınaday 2 ülken karton gerek. Döngülek pişinde. Diametri 30-32 cm olu gerek. Sosun birine kubka kıyıp alamız. Tek kana birine kıyıp alamız. Ekincisine kıyıp kubka kerek emes. Sodan son 3 bürüştü. Bir üç bürüştüge arnap işine saluğa sinçifon kıyıp alamız. Kabattap. Ekincisine kıymayımız olu art jağına japsıruğa kerek bolat. Döngelek pişin biri bolat. Onun işine sinçifon kıyıp alamız. Özünün razmerinde etip ölçep. Bu ülken döngeliktin üstüne koyulatın pişin. Sodan son sopakşa pişinde alamız. Oğan da sinçifon kıyıp alamız. Birine ikincisine kıymayımız. Najeri tombayıp duruğu için mana kaldık matalar, kaldık sinçifonları lahtırmayımız. Soları da tütüp ortasına tombayıp salıp koyamız. Mana mınanday etip кіші дөңгелегіне де осылай етіп ортасына қалдық сенчефондарды пайдаланып тастаймыз. Енді бізге көк түсті мата керек. Осы көк түсті матаны қиып аламыз. Мысалы бізде үлкен дөңгелек 2 штук матаны Döngelektin külümünde etip kıyıp alamız. Bastırıp kıyıp alamız. Yani bastırıp alğandan keyin kıyarda 2 cm artığımen kıyamız. Mine videodagıday 2 cm'de artığımen kıyıp alındır. Sebebi sonra işine sinçifon salganda Matamız dəlmedel qayırılıp turu kerek. Jetpey qalmaytın de bolmau kerek. Міне дөңгелек пішінге матамызды қиып алдық 2 штук матадан. Енді қалған пішіндерге де 3 бүрішті сөпақша пішіндерге де осылай етіп мата қиып аламыз. Мынадай ең кішкентай дөңгелекке оған ақ түсті матадан қиып аламыз. Мынадай бізге кішкентай кусок маталар керек. Бұдан біздер тұмардың шашақтарын жасайтын боламыз. Көк түс пен ақ түсті пайдаланамыз. Тұмардың түсіне байланысты ақ түс пен көк түсті шашақ жасаймыз. Енді бұның ұзындықтары Көктің ұзындығы 18 сантиметр етіп алуымыз керек. Енін
12 сантиметр етіп аламыз. Ал ак матамыз көк матадан кішкене кішірек болу керек ені жағынан. Ұзындығын сол 18-19 сантиметр етіп аламыз. Енін 9 сантиметр етіп аламыз. Енді осы матаны 1 сантиметрден жіңішкелеп шашақтап қиып шығамыз. Содан соң маталарын қиып шыққаннан кейін енді осы дөңгелектерге картондарға маталарын жапсырып шығамыз. Ең алдымен 4 жағын жапсырып аламыз. Тегіс бірдей шығу үшін. Содан соң тағы да 4 жерінен жапсырып шығамыз. Міне жапсырдық. Енді осы қалған ашық жапсырылмаған жерлерін тұтастай клей жағып бірден жапсырып тастаймыз. Тегістеп қолымен ыңғайлап басып жапсырамыз. Міне тегіс шықты. Келесісін де солай жасаймыз. Міне ұқыпты. Аккуратно шығып жатыр. Тегіс шығып жатыр. Осылай жапсыра береміз. Міне артқы жағының, тұмардың артқы жағының дөңгелегін жапсырып болдық. Міне тегіс аккуратно шықты. Енді келесі дөңгелегін жасаймыз. Яғни келесі дөңгелегінің ортасына мынадай поролон саламыз. Себебі томпайтып тұру үшін үлкен дөңгелегіне поролон салған жақсы. Қалған пішіндерге орталарына синтифон саламыз. Картонды жапсырамыз. Содан соң матаның жапсырып шығамыз. Міне үлкен дөңгелегіміз дайын болды. Мынау алдыңғы жағы, мынау артқы жағы. Осылай жапсырып, бірігіп тұру керек. Міне екі жақты жасап болдық. Енді кішкентай дөңгелегін жапсырамыз. Кішкентай дөңгелегіне ақ түсті матаны қолданамыз. Ортасына синтифон саламыз. Оны да осылай үлкен дөңгелек сияқты алдымен шет жақтарын жапсырып аламыз. Содан соң қалған желілерін жапсырып шығамыз.
Мына кичкентай дөңгелекти жабыстырып болдук. Буну үлкен дөңгелектин үстүнө жабыстырабыз. Энди үч бурчту пишиндерди жабыстырып чыгабыз. Ортосуна синтифон салабыз. Шет жактарын матаны кайырып жабыстырып чыгабыз. Міне тұмардың үш бұрышты бөлігінде жасап болдық. Алдыңғы жағын, артқы жағын да жасап болдық. Енді сопақша пісінді дайындаймыз. Оған да ортасына синтифон салып, матаны жабыстырып шығамыз. Міне сопақша пішініміз де дайын болды. Екі жағында жасап болдық. Міне барлығы осылай болды. Енді осыларды құрастырамыз. Алдымен тұмарлардың бөліктерін біріктірмес бұрын мындай шашаққа арналған маталарды 1 сантиметрден қиып шығамыз. Шашақ жасаймыз. Бұл тұмарға керек шашақтар.
Енді шашағымызды дайындайтын боламыз. Мындай бізге жіңішке түрінен кесма керек болады. 25 см'дің көлемінде алсаңыз болады. Ұзындығы кесманың ұзындығы 25 см болғаны дұрыс. Енді осы кесманы шашаққа пайдаланамыз. Алдымен көк түсті шашақты аламыз. Ішкі жағына клей жағамыз. Кесманы қойып, бүктеп, айналдырып, жапсырамыз. Айналғанда етіп, видеодағыдай домалатып, жапсырып шығамыз. Міне көк түсті шашағымыз жапсырып болды. Енді осыны көктің сыртынан ақ түсті матадан жасалған шашағымызды клей арқылы жапсырып шығамыз. Міне жапсырып болды. Енді мынадай күміс түсті страз керек болады. Кішкентай бөлігін қиып аламыз да, шашақтың сыртын сәндейміз. Міне мынадай етіп, клей арқылы жапсырып шығамыз. Айналдырып жапсырып шығамыз. Міне шашағымызды жасап болды. Біріншісін осындай бізге тағы да екі шашақ керек болады. Барлығы 3 шашақ керек болады бізге тұмарға. Осылай етіп 3-ін дайындап аламыз. Содан соң енді біздер осы жасап шыққан тұмардың бөліктеріне мынадай үлкен жуан түрін кесманы жапсырып шығамыз, айналдыра жапсырып шығамыз. Көміс түсін аламыз біздер. Клей арқылы кесмаларды жапсырып шығамыз. Әрбір бір ғарыстан кейін қайшымен кішкене шетін қиып отырамыз. Сосын кішкене чуть-чуть үстіне шығарып беттестіріп отырамыз. Себебі тесмамыз арт жағына қайырылып қалуы мүмкін. Осылай әрбір бір ғарыс сайын қайшымен қиып отырамыз. Мені видеодағыдай қарасаңыздар болады. Міне үлкен шеңберге айналдырып тесманы жапсырып шықтық. Енді қалған бөліктерге де осылай етіп күміс түсті тесманы жапсырып шығамыз. Содан соң мына ақ кішкентай дөңгелек пішінді үлкен шеңбердің ортасына дәлдеп клей арқылы жапсырамыз. Содан соң ақ дөңгелек пішінді шеңбердің сыртынан
жинишке тесманы жапсырып шығамыз клей арқылы. Міне болды. Қалған пішіндерге де осылай етіп тесіме жапсырып шығамыз. Міне тұмардың негізгі бөліктерін дайын болды. Барлық тесімаларды жапсырып шықтық. Міне тұмарымыз сәнділеніп келе жатыр. Енді осы бөліктерді біздер біріктіріп шығамыз. Тесім арқылы, моншақтар арқылы біріктіреміз. Ең алдымен мына шашағын үлкен шеңберге дің екі шетіне жапсырып шығамыз. Дәлдеп, өлшеп жапсырамыз. Үлкен шеңбердің жоғарғы жағына ілгіш жасап аламыз. Осындай жіңішке тесім арқылы ілгіш жасап аламыз. Дәл ортасынан. Міне шашағымызды жапсырып болдық. Енді мынадай бізге бір қарыстың көлеміндей тесімалар керек болады. Бұл тесіманы үш бұрыш пен шөпақша пішінді біріктіреміз. Осы тесімаларды клей арқылы осылай жапсырып шығамыз. Міне үш бұрышты пішімен сөйпақша пісінді біріктірдік. Оның ара қашықтығы 5 сантиметрдей болған дұрыс. Өлшеп аламыз сызғышпен. Енді бізге қатты жіп керек және моншақтар керек. Түрлі түсті моншақтар керек. Ақ моншақ, көк моншақ. Осындай түсті моншақтар керек. Мені қатты жіп болу керек. Осы жіптің бойына моншақтарды тізбектейміз. Осы моншақтар арқылы, жіпке тізген моншақтар арқылы, мына үлкен шеңбер мен сөпақша шеңбердің арасын осы моншақтар арқылы біріктіреміз. Міне моншақтарымызды жіпке тізбектеп шықтық.
Енді осыны үлкен шеңбер мен сөпақша шеңбердің арасын біріктіреміз. Ең алдымен үлкен шеңбердің екі жағын өлшеп аламыз. Моншағымыз біріктіргенде бірдей болып тұру үшін. Екі шет жағынан 5 сантиметрдің көлемінде, 5 сантиметрдің көлемінде қалдырып кетеміз. Сол жерден бастап моншақты, жіпке тізілген моншақты тігіп тастаймыз. Міне видеода алдай қараңыздар. Сопақша пішін жағында да өлшеп аламыз. 5 сантиметрдің көлемінде, 5 сантиметрдің көлемінде етіп өлшеп аламыз. Себебі біздің беттестірген моншағымыз, тұмарымыз қисық шықпас үшін осылай сызғышпен мұқиятта өлшеп аламыз. Түзеу шығу үшін. Міне бір жағын дайындадық. Түзеу деп түзеу болды. Енді екінші жағын осылай істеп шығамыз. Міне дайын болды. Енді осы бөліктердің бір-бірімен беттестіріп, клей арқылы жапсырып шығамыз. Міне барлық бөліктерін алды артын барлығын жапсырып болдық. Бір-бірімен біріктірдік моншақ арқылы, тесім арқылы. Енді біздер әр көлеміне байланысты, размеріне байланысты оюларды жапсырып шығамыз. Ескеріңіздер, дөңгелек пішінді бөлікке дөңгелек оюды жапсырамыз. Сопақша пішінге сөпақша оюды жапсырамыз. Үш бұрышты пішінге үш бұрышты оюды жапсырамыз. Көбіне адамдар тұмар жасағанда осы жағынан қателеседі. Сондықтан пішінге байланысты ою да сондай болу керек. Мысалы, сөпақша пішін болса, сөпақша пішінді интернеттен іздеп тауып алыңыздар. Үш бұрышты пішінге де үш бұрышты оюды қолданған дұрыс. Енді міне мен қараңыздар видеодағыдай дәл сәйкес оюларды пайдаланып жатырмын. Енді клиенттің тапсырысы бойынша осылай етіп руымен дайындап беремін. Міне руын жапсырып жатырмын. Әріптерін осылай клей арқылы жапсырып шығамын барлығын. Міне оюын да әріптерін де барлығын жапсырып болдым. Енді осы тұмарды стразлармен, әртүрлі стразлармен сәнділеп шығамын.
Міне арт жағыда мынандай болды. Мысалы, сіз көк түсті тұмарды дайындайсыз ба? Арт жағындағы матаның түсі де бірдей болған жақсы. Себебі, жасаған жұмысыңыз сапалы, ұқыпты көрінетін болады. Мысалы, біреулер тұмар жасағанда арт жағына басқа түсті гүлдері бар мата салып жүруі мүмкін. Ондай етіп сіздер жасамаңыздар. Клиентті жоғалтқыларыңыз келмесе, жасаған тұмарларыңыз сапалы шықсын десеңіздер, тұмардың арты да алды да бір түсті матадан жасаңыздар. Енді мынандай қызыл түсті мен стразларды алып, әрбір жеріне үйлестіріп, жапсырып шығамын. Міне видеодағыдай барлығы көрсетілген. Қызыл түсті стразларды жапсырып болдық. Енді мына тұмарға күміс түсті тесмаларды пайдаландым ғой. Соған сәйкес күміс түсті стразларды қолданып жатырмын. Сонда бәріне бір-біріне сәйкес келеді. Түсі жағынан да үйлесіп тұрады. Міне, тұмарымыз 100%-ға дайын болды. Енді осы бөлшектерін сіздерге өлшеп айтып өтейін. Үлкен дөңгелектің диаметрі 30-32 сантиметр алсаңыздар болады. Кішкентай дөңгелектің диаметрі 20 сантиметр етіп алуға болады. Міне 20 сантиметр етіп өлшедік. Оюдың да көлемі 19-20 сантиметр болуы қажет. Содан соң сөпақша пішіннің ұзындығы 30-32 етіп сантиметр етіп аласыз. Ені 22 сантиметр етіп аласыз. Енді үш бұрыштының көлемі үстіңгі жағынан өлшенгенде 30-32 сантиметр аласыз. Енді төменгі жағын, жанына жағын өлшегенде 26-27 сантиметр аласыз. Мен мына үш бөлікті көк түсті тұмарды жасадым. Оюларына, әріптеріне ақ түсті кожаны пайдаландым. Ортасындағы міне кішкентай ақ дөңгелекке жылтыр көк Фамеран деген материалды пайдаландым. Міне мына жерге тұмардың бөлшектерінің диаметрлерін сантиметрмен барлығын өлшеп қойдым. Барлығы түсінікті. Сіздер де сызғышпен осылай өлшеп алып жасасаңыздар болады. Осы бөлшектерге қолданатын оюлардың барлығын сантиметрмен, міне барлығы да түсінікті өлшеп қойдым барлығын.
Kızlar sertlik barlığı tüsünüktü deyip oylaymın.